Балалар болашағы басты назарда. Жасөспірімдерге қарсы жасалатын немесе жасөспірімдермен жасалатын қылмыстардың алдын алу. Сондай-ақ балалар арасында орын алатын суицидтің себептерін анықтау бойынша іс-шаралар жалғасын табуда. Абай аудандық прокуратура және полиция қызметкерлері аймақтағы мектептерді аралап, түсініктеме жұмыстарын жүргізуде. Шымкентте балалар арасындағы суицид көрсеткіші төмендемей тұр. Мегаполисте жылына 10-ға жуық бала өз-өзіне қол жұмсайды екен. Жыл басынан бері бір ғана Абай ауданының өзінде суицид дерегімен 3 оқиға тіркелген. Құзырлы орган қызметкерлері осындай өкініш жағдайлардың алдын алу мәселелерін қарастыруда. Мегаполистегі білім мекемелерін аралап, түсініктеме жұмыстарын жүргізуде. Жалпы аудан аумағында орналасқан 39 жалпы орта мектептерге барып, білім беру ұйымдарына барып, лекция жұмыстарын жүргіздік. Лекция сабақтарын өткіздік, түсіндірме жұмыстарын жүргіздік. Басты біздің мақсатымыз осы қоғамда өзекті мәселе ретінде қылмыстардың алдын алу, кәмілетке толмағандарға қарсы жасалған қылмыс немесе кәмілетке толмағандармен жасалған қылмыстардың алдын алу. Сонымен қатар қазіргі таңда қоғамда өзекті мәселе өз-өзіне қол жұмсау фактілері көбеюде. Осыған сәйкес біздің мақсатымыз балаларға осы тек құқық қорғау органдары емес, білім беру ұйымдарымен де бірге бірлесіп жұмыс атқарайық деген мақсатта балаларға, оқушыларға түсіндірме жұмыстарын жүргізудеміз. Көп адам суицидтің алдын алу жұмысын мектептердегі психолог мамандардың міндеті деп біледі. Арнайы маман баланың бойындағы өзгерісті анықтау керек дейді. Бірақ та психологтар балаға ең бірінші ата-ана жауапты екендігін алға тартады. Қазіргі осы жағдайда мен ата-аналарға мынандай кеңес берген болар едім. Мысалға, біздер баланы әрдайым жаңағы тек баланың айтқаны, баланың дегеніне қарай емес, кішкене оның да жағдайын түсініп, балаға кішкене көмек көрсетуді ұсынған болар едім ата-анаға. Мысалға, баламен арнайы уақыт бөліп, онымен жеке сөйлесу, баланың іш әлемінде, оның жан дүниесінде не бар екенін ұғыну, соны түсіне білу. Өзін өз өлтіру жаһандық сипаттағы кесел. Жер бетінде әр 40 секунд сайын бір адам өзін өзі мерт қылады екен. Сол сәтте тағы кемінде 10 адам өзін өз өлтіруге талпыныс жасайды. Мұны аяқталмаған суицид дейді. Соңғы 20 жылда барлық елдегі суицид айтарлықтай жасарған. Осы күнде өз қолынан ажал табатындардың 60%-ның жасы 40-қа да жетпейді. Суицид жиілігін ғаламдық картасына қарасақ, Қазақстан жағдайы ең нашар елдердің санатында тұр. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі бойынша 5 пен 14 жас аралығындағы балалар арасындағы суицид бойынша біздің ел қауіпті бестікке кіреді. Кенжехан Дүйсенбі, Талғат Елеубеков, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.